ты и только мы, только мы. Бұл Айкерім, Әлима, Дина деген үш қыз. Бұл теріс қарап отырған бота. Енді бір әу демесе қазақ болмай кетесің Дина. Енді айтамыз. Бұл екен айтшы. Аны біз екеуміз айтшы. Біз екеуміз. Бір, екі, үш. Біз екеуміз бәйшешекте ерте гүлдеді. Қол ұстасып бақыт жырын шертеміз дейді. Қарсы тұрып үйренсек те қар мен жаңбырға, бірақ қарсы тұра алмадық асау тағдырға. Жалғанша ертелік еш түнген қыз арманым, кез боп кетсем ертелік еш сенен көзді алмадым. Өзінен емес сөзіңді ойлап жүредім. Қазақтың жүрегін сырғалы. Музы, музы, разбирайся сам. Я лишь хочу дышать полной грудью, подпевать зеленую мачу чай. И мне все равно на ваше мнение, а мое мнение, о поведении, о моих выходках, мое веселье, о моем гроу нас бумен, давай одобрение. Құдай бұйырса, бұл қыздар 2024-тің түлегі болғалы тұр. Неге оқып қойсаңдай? Бойларында таланты таш жарады. Әр қайсысы бір төбе. Сондықтан театрлардың құлағына алтын сырға. Әр қайсысы бір-бір театрдың героинасы болғалы тұр. Ән десе әні бар. Би десе биі бар. Бұл менің әдейім. Біздің тобымыздың бетке ұстар бишісі барлық концерттерде би қоятын, ол бізде өзінің 7 жылдық білімі бар. 8 жылдық білімі бар. Қолында хореографияны бітірді деген несі бар. Дипломы бар. Ол бізде Бетжанова Алима Ғалымжанова. Би постановкаларын қойып, осында бүкіл студенттермен. Ай, тұрмаса болмайды ғой. Иә. Рахмет, достар. Ары қарай. Ары қарай бізде Тұрбек Айгерім, Шаншарбек қызы. Бізде Айгерім сахна қозғалысы негіздерінің лидері, көшбасшысы. Сахна қозғалысындағы трюктарды өте жақсы жасайды. Біздің любой нәрсенің администраторы осы кісі. Той, не пой, короче, бүкіл жерінің администраторы осы кісі. Жүргізушілік әдеті де бар. Сахналық, кіріп шығу, барлығын игерген бұл қыздар жалпы. Келесі бізде... Ахмет достар, назарға. Келесі бізде... Келесі бізде Абылай Ақбота Зинула қызы. Бұл қыз группамыздың ең кенжесі болғанымен IQ бойынша ең үлкені сияқты. Бізге ақыл айтады, бізді тамақтандырады, біздің мамамыз ғой. Қолынан келмейтіні жоқ. Өте өнерлі. Әр істі бастаған кезде соңына дейін алып барады. Өте намысшыл. Сондай біздің группамыздың гүлі. Өнерлі. Өнерлі қыз ғой, бір сөзбен айтқанда.
Өте пысық бір бәрі. Біздің қасымызда, біздің группамыздың үлкені шығыла жоқ. Семен ана жерде. Андай ғой, ағай жерде. Андай ғой, шығыла. Бұда решала ғой, решала. Бүкіл проблема шешті сайт, бәрін шашты сайт деген сияқты. Сосын бұл қыз детектив. Сапсиба, сапсиба. Ағай, сізге бір қызық оқиға айтайын ба? Ағай бірақ мен мала көріп қоймасын дейді. Екінші курста. Ағай маған екінші курста бір бала ұнап қалды. Сөйтіп мен әшейін оған шашы бюро-бюро үстінде оранжевый толстовкасы бар десем, сол күні кешке маған тауып инстаграмның номерін жіберген ғой. Бірақ ол маған керек болған жоқ ағай. Иә. Дина туралы таныстырып өтіңдер. Ой, айтып қойдық қой жаңа біз мен туралы. Ол Дина, Есенәлі Дина Жандосовна. Жоқ, жоқ, олай айтпайсың. Есенәлі Дина деп қана айтасың. Мына видеоны мен емдегілер көрмесін. Жарайды, Есенәлі Дина. Бұл қыз біздің топтың беткі ұстар, ұстар ұстасы. Шаш десе шашы бар, дауыс десе дауысы бар, бой десе бойы бар, түр десе түрі бар. Өте нәзік, өте женственный, сондай. Бірақ айта алмадым шеде. Дауысында, аға енді дауысын білесің бе, естіп сағатта отыра бересің. Сонда еліктіретін сондай. Иә, бұл қыздың ең бірінші дауысын айтпасақ болмайды. Мен өз басым бұл өлең айтса езіліп балқып кететін әдемі. Содан кейін бұл қыз бар емес пе ше? Үйде пианиноның құлағына ойнайды. Ай десе аузы, күн десе көзі бар. Соска, вообще соска, езіп. Так, құрметті мен әріптестерім, мені мақтағандарыңызға сіздерге мың да бір алғыс. Шула туралы. Ал енді бізде ортамызда Шула. Шула бар бізде. Шула. Дәлібаева Шула. Есбол қызы. Есбол аға отдельный привет. Иә, ол қыз қазір бір выступлениеге кетті жігіттермен. Бәріміз соларды ұлдақын қысы отырмыз. Ол уақыты жоқ, ол сондай бүкіл жақтан жүгіріп жүреді. Ол қыз жалпы өте разносторонний, бәріне үлгереді, бәріне қадағалайды. Және екінші курста ол Жамбыл ТВ-да стажер болып жұмыс істеген даже. Өзінің бір репортажы бар. Одан кейін Семейге барып башылды алып келген. Дауысы деген енді керемет, нағыз қазақ үнді, қоңыр үнді дауыс иесі. Сөйлегенде деген бар ғой, бетіпші майын ағызып тұрып. Бүйтет ағай, ол аз сөйлейді, бірақ бір сөзі жетеді. Оқтай, түсінесің. Қазақшалап. Оқтың мөріндей. Ортамыздағы қазақша қазақилықтың нақышы. Олицетворениесі дейді ғой ағай, сол шұғыла. Сол бізде шұғыла. Және кейбір сөздері кейбір ер жігіттердің жанында мысты болып сезіледі. Мыс, мыс, мыс. Иә, ол шұғыла деген қыз қазір ортамызда жоқ. Жоқ болса да шұғыланың орнын толтырып отырған қасында құрбылары. Мен қосатын болсам, шұғыла ол қазақ театр сахнасында қазақи кейіпкерлерді сомдайтын қыз. Ақбілек, Қарагөз, Айман, Шолпан. Мен оны Айман деп айтамын. Сондай-сондай қазақи кейіпкерлерді сомдайтын, қолынан сомдау келетін, нәтиже шығара алатын қыз деп айталамыз. Иә, өмірі ізденісте жүретін қыз. Иә. Өте намысшыл қыздың бірі, жауапкершілігі өте мол. Және үндемей жүріп көп істіндіреді. Иә, бұл қыздар қазір бір-бірін таныстырып отыр, құрметті көрермендер. Бұлар қыздар АК-20 тобы 2024 жылғы түлектер болады. Тағы да айтам, басқа да театрлар режиссерлары директорларының құлағына алтын сырға. Сондықтан Жүргенов академияға да түсем деушілер бар. Ол жақтағы ректор Азамат Мырза және театр деканы Елік Мырза сіздерге де үлкен-үлкен үндеу болашақта келіп жатса, қабылдасаңыздар, еш өкінбейсіздер. Жалпы біздің Абай колледжінен шығып жатқан түлектер 60-70 пайызы Жүргеновқа барып түсіп, бақтарын сынап өтіп жатыр, және сол жақта білім алып жатыр. Және ол жақта олар мақтап жатыр. Иә, біз олармен ылғи тығыз байланыстамыз, студенттермен араларында байланыс өте тығыз. Сондықтан YouTube менің тіркелушілерім, сұрақтарыңыз болса, болашақта актер боламын,
кино жұлдыз боламын немесе басқа да сондай майталман сахна өнеріне ғашықпын, ынтықпын дейтіндерің болса, мынау комментарияға өздеріңіздің қызықты сұрақтарыңызды жаза кетіңіздер. Біз оның ішінен 5 супер-пупер қызықты сұрақты дайындап, барлығымыз бір-бірден жауап беріп шығамыз. Сондықтан келесі выпускты күтіңіздер. Сіздермен болған біз АК-20 тобының қыздары. Және мықы.